Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 12-ші сессиясында өңір башысы Нұрлан Оранхаев облысты дамытуға бағытталған жобаларды іске асыру жоспары депутаттармен егжей-тегжейлі талқыланатынын атап өтті. Өз сөзінде ол сондай-ақ өңір халқымен бірлесе отырып қоғамға пайда келетін әрбір бастаманы жүзеге асыруға дайын екенін білдірді. Ағымдағы жыл Абай облысы мен жалпы Қазақстанға көптеген оң өзгерістер әкелді. Мысалы, Сенат, мәжіліс және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайлауда азаматтарға өздерінің қалауына сәйкес лайықты кандидаттарды таңдауға мүмкіндік берілді. Халық сенім атты, сол сенімнен шығу баршамызға артылған міндет. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, баршамызды жемісті еңбектер үшін ризашылығымен алғысымды білдіремін. Сондай-ақ отырыста мемлекеттік қызметшілердің штат санына қосымша орын бөлу туралы мәселе талқыланды. Абай облысы аппарат басшысының айтуынша, бұл жаңалық облысты басқару ісін елеулі өзгерістерге алып келеді. Бұдан бөлек жаңа басқарма құру жоспарлануда: жұмылдыру дайындығы басқармасы, дін істері басқармасы және цифрлық даму басқармасы. Сонымен қатар облыстың ауыл шаруашылық әлеуетін ескере отырып, болашақта ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы құрылатын болады. Біздің облыста ауыл шаруашылығының потенциал өте зор, сол себептен қазіргі таңдағы ауыл шаруашылығы және жер қатынасы жөніндегі басқармаға бөлініп, болашақта мынау құрылыс, сәулет және қала құрылыс басқармасы, яғни және де облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынасы басқармасыларынан бөлек үш басқарма құрылатын болады. Күн тәртібіне сәйкес депутаттар Абай облысының аумақтық сайлау комиссиясының мүшелерін сайлады. Облыстық мәслихат төрағасының шешімімен жаңа комиссия құру жөніндегі жұмыс тобы құрылды. Топтың жұмысы саяси партиялардың қатысуымен қоғамдық бірлестіктердің ұсыныстарын жинақтауды және әзірлеумен айқындалды. Аумақтық сайлау комиссиялары әртүрлі партиялар мен қоғамдық ұйымдардың өкілдерін ескере отырып құрылды. За указанный период поступило 7 обращений от различных. Аталған кезеңдер бойынша түрлі партиялар мен қоғамдық бірлестіктерден жеті өтінім келіп түсті. Атап айтсақ, Абай облысының отбасы орталығы қоғамдық қорынан, Аманат партиясының Абай облысы бойынша филиалы қоғамдық бірлестігі, Ауыл халықтық демократиялық партиясы Абай облысының филиалы қоғамдық бірлестігі, Республика партиясы Абай облысының филиалы қоғамдық бірлестігі, Қазақстан халықтық партиясы филиалының қоғамдық бірлестігі, Жасыл Байта Қазақстандық партиясы, Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясының Абай облыстық филиалы қоғамдық бірлестігі. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс сессиясында Абай облысының құрметті азаматы атағы иегерлерінің тізімі бекітіліп, облыс әкімдігінде марапатталды. Арайл Малиханова, Селайдар Нұрлан Розалин, Семей, телеарнасы.